Kuan yazgan İzhabar 1-ci tarau 16-17 ayettar. O'nun şeksiz rahımın bärimiz molnan, o'nun şeksiz rahımınan bärimiz molnan jarıqanıp kelemiz. Kuday ata bolarımızga Taurat zañın Musa paygamber arqılı berdi. Al rahım men şındık bizge İsa Masih arqılı jetti deydi. Onda qanday keremet tamaşa sözler. Mına negizinde 16-cı ayatta o'nun şeksiz rahımınan dep negizinde bu jerde Bılay деп жазылған екен түпнұсқада, оның толық табиғатынан дейді, Құдайдың бір керемет толық табиғатынан біз рахымның үстіне рахымды қабылдап жатырмыз дейді да. Қандай керемет нәрсе де мына. Рахымның үстіне тағы рахым қабылдап жатсың дейді. Бұл енді рахым деген сөзді біз өткенде біраз сөйлестік қой, бауырлар. Рахым дегеніміз ең алдымен ол бізді бізге Құдай оң көзбен қарауға беретін Құдайдың табиғаты. Иса Масих арқылы бәрімізді оң көзбен қарайды. İstegen isimizge karab emes, aytıq qoy ötkende ya, sondan da bizge oğan gözben qarayt. Ol äke, süyetin äke, balaların süygende qat jaqsı köret. Ol kulaq bassaq, ol net bassaq, ol qat aşulanıp, jen balaña endi jaqsı äkenin jüregi bilesizdir qoy ya. Qança netip turat. Endi janasıp turat endi. Qulasan ol mäsele emes, sen üyrenip jatsaq qulaysın dep. Bala tay-tay basqanda qulaydı qoy endi, bulay da bulay. Sol sıyaqtı qoy endi. Sondan da künahar dünyada jürgen kezde bir narsen istey almay qalsaң, özünün bir narsege satsızdık orınsaң, ol köret, ol süyedi, ol aytat. Balam endi, menin rahım saған jetkilipti qoy deydi. Rahım jetkilipti, menin küşüm saған berip qoyған, sol jetkilipti qoy dep turğan sıyaqtı da. Jäne rahım degen söz mine, menin rahım degen men seni, endi ol kaz mäsele emes, sen keşiru keşirmeude ol, onu basını tutamaşı deydi, sonşama qiynalıp soğan. Мен сен кешіріп қойғам дейді Иса Масих арқылы. Мәселе сен нені тұрып мысалы. Енді осы рахым жеткілікті дегенде мен саған оң көзбен қарап тұрмын және менің саған берілген күшім жеткілікті дейді. Саған әрбір жағдайдан шығып көтерілуге ол қалай болады деп сұрақ қоямыз ғой. Сондықтан да мен бүгін бауырластар рахыммен өмір сүру туралы Құдайдың рахымының астында өмір сүреміз деп айтамыз ғой. Сол туралы кішіне тағы да тоқталып айтып кетсем деп ойладым, өйткені біз бұл туралы бұрындар көп сөйлестік, неттік, бірақ шынымен де бұл маңызды нәрсе. Өйткені Құдайдың рахымына сай, рахыммен өмір сүрмесек, шынымен де біз сол жартас, қай жартас деп айтамыз ғой енді. Иә, бір жерге бір нәрсе сүрінемеретін сияқтысың ба, бір сондай бір нәрсе болып тұратын сияқты өз өміріңде. Енді мынау бір өз мен немен басымды айналдырып кеткен бір нәрсе деп тұратын сияқтысың сонда. Құдай оны басқаша көреді екен. Мына жерде бекер айтпағанда қарап отсақ. Құдай ата-бабаларымызға Тара заңын Мұса пайғамбар арқылы берді дейді. Бұны бекер айтпаған бауырлар. Осы заң туралы көп айтылған негізінде. Ол бекер айтылмаған. Және рахым деген кезде, ал рахым мен шындық Иса Масих арқылы бізге жетті дейді. Қарап отырсыңдар, екі түрлі айтып отыр да, бірақ екеуін бір жерде айтып отыр. Сондықтан бауырластар дейді, немесе балаларым дейді, менің рахымды түсіну үшін сендер заң деген нәрсе бар ғой, заң. Оны сендер білесіңдер ғой, білесіңдер. Енді оны былай, ол Иса Масих ол заң орындалған, сендерге қатысы жоқ дейді. Ол заң сендерге қатысы жоқ дейді. Құдайдың заңы сендерге қатысы жоқ, ол Иса Масих сендер үшін орындап қойған дейді. Бастарын қатырмаңдар сол заңды орындауға дейді. Сонда бір жерде айтады. Заң дейді бір жағынан, Иса Масих бізге рахым мен шындық берді дейді. Мына жерде керемет сөздер де негізінде. Иса Масих арқылы жетті дейді. Жетіп қойды бізге. Қабылдадық біз Иса Масих арқылы Құдайдың рахымын. Халилуя деп қояйықшы осыған. Құдайға шүкір. Рахымның үстіне рахым төгіліп жатыр Иса Масих арқылы. Қандай тамаша керемет. Осыған ғана міне күнде бүйтіп секіріп билеуге болады да негізінде. Вай, қандай керемет. Ол менің жетістігім емес ол. Құдайдың рахымы. Мен сендім Иса Масих. Сол керемет нәрсе мәссаған. Міне қандай керемет. Осыған мәзмерім болатынбыз. Босқадан босқа сияқты. Осыған ғана күнде Құдайдың рахымы
Мәссаң керемет, рахмет саған. Осылай істеп көрейікші. Керемет. Ой, рахмет саған. Керемет. Оң көзбен қана қарап тұрған жоқ, рахыммен. Бірақ сонымен қатар күш беріп тұр бізге. Әділетті өмір сүруге. Енді былай деп айтайын, сол әділетті деп. Оны бір әділетті деп айтпай қан дұрыс шығар, өйткені біз әділетті өмір сүреміз деп қайтадан заңды басымызға әкелеміз де. Ана заңды. Біз айттық қой, бізге қатысы жоқ дедік. Сондықтан біз айтуымыз керек. Иса Мәсіх арқылы, Иса Мәсіх мен үшін заңды орындап қойды. Сондықтан мен рахыммен өмір сүрем. Енді ол рахыммен деген қалай енді? Қазір ойлап тұрсақ, ой енді жай барахат деп. О, ішіне басқаша екен. Сондықтан да біз İsa Мәсіх арқылы жаңа жаратылыс болғанда, Құдайдың рахымен қайта туылып, мына осы жерде керемет жазғанда негізінде, ол балаларға болуға құқықты етті дейді Құдайға, İsa Мәсіх арқылы. Қандай тамаша нәрсе де, Құдай жарат, осы әлем жаратқан Құдайдың балалары болдық дейді. Баласы болдық дейді, қандай керемет тамаша. Тамаша нәрсе, осы қандай күнде мәзмейрам боласында, мен жаратылысының баласымын. Сен сіңе қарап емес, не үшін? Ей, сен жөнде басташ бірінші өзіңді. Жоқ, ол. Ол мен рахыммен қарса қабылдап алды. Қарап отырсаң, сен өзімен өзің басқаша адам болып бара жатсың. Ол үшін рахым бойда әрекет етіп жатыр дейді. Паул айтқандай. Сонда Құдайдың рахымы маған жеткілікті деп Паул айтқан ғой. Сонда ол жаңағы бір қарасаң бір супермен сияқты да бітіп. Қазір қарап отырсаң, біз айттық қой енді. Ешлерімізден супермен сияқты шымын деу, шаршамайтын, тау тастарды аралап жаңағы жерде. Бұрын енді мынандай жоқ қой, қазіргі дейін машине сотқы деген жоқ. Қайда оның бәрі? Бірақ Құдаймен ол тілдесіп жаңағы, бәрі супермен жүрдетті, аны барса да керемет, аны яққа барса керемет. Қалай оны істейді деп, ол айтады, Құдайдың рахымымен мен қандай болсам, мына сондаймын дейді. Ол мен емес дейді, ол мықты болып тұрған. Мен осы ең күнәқарым күнәқарымын ғой дейді. Мен санамай қойыңдаршы, Құдайдың рахымы дейді. Мені бойымда әрекет етіп, осындай күш беріп жатқан дейді. Сол сияқты бәрімізге де қатысты дейді. Бәрінде суперменсіңдер дейді Иса Мәсіх арқылы. Бәрінде суперменсің дейді. Енді қайтадан біз мақтанып кету үшін емес оны айтамыз. Бірақ біз білуіміз керек, Құдайдың рахымы қандай күш құдірет бізге беріліп болған. Сонда көрген кезде, соны терең түскен кезде сен риза боласың. Соншалықты риза боласың. Бір майда шүйде нәрселер оң қарамайдың сияқтысың. Ой, оң не мынаны істедім, істей алмадым. Ей, оң бір. Ол үйренетін нәрсе қой ол, өтіп кететін нәрсе. Қарашаш Құдайдың рахымы күш беріліп тұр саған. Иә, мен қандай керемет тамаша. Қара мұны деп көреміз сол кезде. А ескі күнәқар болмасын, не деп айтады қайтадан? Ей, сен ананы істемедің ғой ана. Заңды алып береді қайтадан заңды. Мына жазылған ғой. Істемедің ғой. Ол орында, иә. Ескі күнәқар болмасқа үйреніп қалған бір нәрсені орындап, бақталатын сияқты. Орындап, бақталатын сияқты. Орындап, Құдайдың ризасына ие болатын сияқтымыз. Құдай жаңа жаратылысқа қараған кезде бізді Иса Мәсіх арқылы көріп тұрады деп айтамыз ғой. Шынымен де рас бауырластар. Бізді Иса Мәсіх арқылы көріп тұрады, мінсіз көріп тұрады. Тек қана жаңағыдай тәй-тәй басып, осы рухани әлемде үйреніп жатқан өзінің сәби ретінде көреді. Мүмкін тәй-тәй басып құлап қалып жатырмыз. Енді жүруді үйреніп жатырмыз әлі. Мүмкін тамақ ішуді үйреніп жатырмыз. Қашаны жеген мұрын жаққан етесің кішкентай балаларда. Бірақ бірінің іші қасықты аузына салған кезде өзінің қолымен риза боласың да қатты. Әке қатты риза болады. Мен өзі тамақ ішуді үйренді. Қандай керемет дейді. Мен оған ешқандай нем жоқ дейді. Кінә тақпаймын дейді ешкімге. Мен кішкентай балаға қандай сұрас, сен дұрыс емес десе оны, оны кінә тақпайсың ғой балаға.
рухани маңнада біз солай өсіп жетілеміз. Құдай көкте әкеміздің рахым арқылы. Сонда біз ескі күнәһар болмасқа жол бермеу керек. Бауырлар, ол өзіндікін сеткісіз келеді. Оған ол жеткіліксіз сияқты. Жеткі ол өз бұрынғыша ойлайды негізінде. А сен жаңаша ойла дейді. Құдайдың сөзіне сай. Бізге Құдай Иса Масіх арқылы рахым мен шындық беріп болған дейді. Заңда айтпайды бұл жерде. Сонда заң қайда қалды? Бірақ айтады мына жерде. Білесіздер, оқыдық қой. Ол заң орындалған дейді. Иса Масіх арқылы біз ол заңды орындап болған біз дейді. Оған бастарын қатырмаңдар дейді. Сонда біз үшін қарап отса күнде үнемі таңдау болады да. Ескі күнәһар болмыспен сен бір нәрсені істеймін деп мақсат етіп, соны істей алмай, немесе істегендіктен қуанып, соған өз-өзіңді етеміз ғой енді кейде. Риза боласың енді жақсы әрине. Сөйтіп өзінің істеген ісіне ғана сүйенесің ба? Немесе сол заңды орындауға ғана назар аударасың ба? Немесе сен Құдайдың рахымымен таңдау жасайсың ба? Сол өте маңызды екен. Құдайдың рахымымен таңдау жасау дегенді біз енді бүгін көбірек сөйлесеміз дедік қой. Өйткені өте маңызды. Біз үшін, жаңар жаралыстар үшін, Құдайдың ұлдары мен қыздары үшін, біз аспан патшалының адамдары үшін, біз үшін өте маңызды бауырлар. Біз мүлдем басқа адамдармыз. Ойымыз бөлек. Біз күнәһар дүниеге, осы дүниеге қарап қалмаймыз. Біз басқа әлемде өмір сүріп жатырмыз, бауырлар. Иса Масіх арқылы біз жаңа жаратылыспыз. Сондықтан біз ойлағанымыз ойымыз басқаша. Сен ойламайсың жаңағыны. Бүйтіп. Көзге көрінгенмен, бір істелгенмен соған көп назар аудармаймыз, бауырлар. Өйткені біз Иса Масіхтің рахымына өмірімізден орын беріп, өмір сүріп бастаған кезде, сол жетіленген кезде Құдай өзі бізді жеткізеді мақсатына. Сонда тек қана қуанып бірге, Құдаймен бірге риза болып, көріп жатасында оның саған деген, бізге деген арманы орындалып жатқанын. Әрине, өз бетің емес қой, бірақ біз бір рухани дене ретінде біз соған бірге қол жеткізіп жатамыз. Сол мына аятты тағы да ашайық, өткенде ашқанбыз, бірінші Қорынтыларға арналған хат 15-ші тарау, 9-ші, 10-ші аяттар. Бірінші Қорынтыларға 15-ші тарау, 9-ші, 10-ші аяттар. Елшілердің ішіндегі ең лайықсызымын, елші деп аталуға да тұрмаймын, себебі мен Құдайдың қауымын қуғындадым. Бірақ та Құдайдың рахымымен қазір қандай болсам, сондай болдым. Оның рахымы бойымда бекер болғанда емес. Қайта басқалардың барлығынан көбе еңбек еттім. Ал шын мәсінде мен өзім емес, маған жар болған Құдайдың рахымы еңбектенді дейді. Мен осы ғой Паулдың айтып отқаны. Негізінде өзім қандаймын қазір сондаймын ол Құдайдың рахымымен. Бар жетістіктерім Құдайдың енді санап тұрсаңдар дейді енді керемет елші деп. Онда ол Құдайдың рахымымен соған мен жеттім деп Паул айтып отыр. Сондықтан да мына жерде мен тағы бір назар аударғым келіп отқаны, өйткені Құдайдың рахымы еңбек етті деп тұр ғой бауырлар. Сондықтан да біздің әрқайсымызда Құдайдың рахымы еңбек етеді. Еңбек етіп жатыр. Бірақ соны соған енді көбірек орын беріп, соны мойындап, соны көре алу керек та негізінде. Соны көбірек нету керек. Өз ісімізбен емес, бір нәрсені жөндеу керек, мынаны істеу керек, мынаны нету керек емес. Жоспар құру керек емес деп тұрған жоқпын бауырлар. Бұл бөлек әңгіме. Бірақ негізінде Құдайға қараған кезде сонда басқа көп сұрақтар жоқ болады да негізінде. Құдай мені таңдап алған болса, Құдай маған күш берген болса, Құдай мені қамтамасыз еткен болса, Құдай мені жетелеп жатса рахыммен, онда қандай мәселе, қандай сұрақ? Онда қандай мәселе деп өзімізге Құдай айтқысы келеді да,
сон өзің қой дейді соны, сон көр дейді. Сонда сен, сонда біз, сонда сіз, біз өзіміз жай бір қатыс тауымыз керек дегенде бұлай, құдайдың алдында. Бір демалатын адам сияқты. Бір жаққа жүгіріп баратқандай шаршап, қайда-қайда, жоқ сен тынышталшы дейді. Құдай әрекет етіп жатыр. Құдай еңбек етіп жатыр бойында. Сонда, мәссаған. Ештеңе істемей ақ қояйын ба? Ешнәрсе істемей ақ қой. Жата берейін ба? Жата бер, иә. Мәссаған. Онда не болады? Жата берсем. Мен жата бергенде жатпайсың енді ойланасың. Құдайдың рахмын, сонда Құдайдың рахмын сен қабылдап, сезініп, көріп, түсінген кезде дейді. Сен өзің жата бермейсің дейді. Көзің ашылады, басқаша көре бастайсың ада дүниені, әлемді. Сенің өзің жүре бастайсың дейді. Бұрын армандаған жолыңды мүмкін қанша уақыт сен сол армандап соны жүрсем шіркін-ай, солай істесем шіркін-ай деп бір уақытта қарасаң, өзімен өзі істеп жатсың. Өзімен өзі орнына келіп жатыр. Өзімен өзі жолдар ашылып жатыр. Мәссаған, мен күшті болып кеттім ғой деймін, иә? Мәссаған. Бірақ бәсен ол бекер кеткен жоқ еңбектің бәрі, 10 жыл. Бекер кеткен жоқ мен. Сол кезде әкесі айтады, ол менің рахымым. Сен бойында еңбектеніп жатқан дейді. Сен енді міне маған орын бердің ғой дейді. Біз сол кезде орын берген кезде біз көре аламыз. Құдайдың құдіреті біздің бойымызда өзі еркін жүзеге аса бастайды бауырластар. Ол тамаша нәрсе, ол керемет нәрсе. Оны біз басқаша кедрукпен өмір сүру деп айтамыз ғой. Міне сол. Басқа жерлерде оқысақ, Құдайдың рухымен жетіленіп өмір сүру деп айтады. Иә, ол Құдайдың рахымен өмір сүрген кезде солай ол керемет, тамаша. Сен Құдайға ризасың. Өзіңде өмірге ризасың. Сенің өміріңде кездескен адамдар да риза саған. Өйткені Құдайды көреді, Құдайдың рахымын көреді сенен. Құдайдың рахымын сені жетелеп жатқан, бойында еңбектеп жатқан біз көре бастайды екенбіз. Сонда мен бүгін үш нәрсе туралы айтқым келеді. Құдайдың рахымымен өмір сүруге қатысты. Ол біріншісі, біздің бойымызда есімімізді өмір сүріп жатқанын үнемі өзімізге айтып, өз аузымызбен айтып, жариялап отырмыз керек екен. Біздің бойымызда есімімізді өмір сүріп жатыр ғой. Білеміз. Иә, біз оны кейде айтамыз, бірімізге келіндіреміз, бірақ соны үнемі айтсақ күнде. Менің бойымда мәсіх өмір сүруде дейді. Қазір ашайықшы қалатықтарға 2-ші тарау 19-21 аяттар. Ғалатықтарға арналған қат 2-ші тарау 19-21 аяттар. Адам өлгенде заңға бағынудан босайтын сияқты, мен де Таурат заңы бойынша өлімге кесіліп, сол заңды орындаудан босатылдым дейді. Жаңа айтқан нәрсе. Босатылдық дейді. Заңды жақсақ қой дейді. Ондағы мақсат менің Құдай үшін өмір сүруім. Мен рухани жағынан Мәсіхпен бірге айқышқа шегеленіп өлдім. Жазып отырады, мен өлдім деп тұр да негізінде. Сондықтан өзім бұдан былай өмір сүріп жатқаным жоқ. Қайта бойымда Мәсіх өмір сүруде. Ендігі тәндік өмірім Құдайдың рухани ұлына деген сенімнің арқасындағы өмір. Ол мені сүйгендіктен өзін мен үшін құрбан етті. Осылайша Құдайдың рахымын жоққа шығармай, соған ғана сүйенем дейді. Ол өзіне айтып отыр да, мен жоққа шығармайын деп есіне салып отыр. Кейде жоққа шығарып кетуіміз мүмкін дейді. Сондықтан мен Мәсіхтің рахымын жоққа шығармай, соған ғана сүйенем. Себебі егер Таурат заңын орындау арқылығы ақталсақ, онда Мәсіхтің өзін өлімге қиғаны бекер болғаны дейді. Сол жерде Паул жаңағы тағы айтып отыр бауырластар, иә. Мен босатылдым дейді Таурат заңын орындаудан. Күс өлтірме, онда күс өлтіре берейік па? Жоқ. И бауырым, сен асықпасашы. Не те берейін ба деп тұрсың. Сен тұра тұр дейді, тыңда. Біріншіден сен өзіңе түсінің
Sen Tavrat zanına kadar şağırılgan joqsın. Sonda qalay? Qaytadan qaytıp geldik janağı. Taydın rahmın. Onda sen birinci mınan moyında deyit. Sen İsa Masihpen birge ağaçta şiren böldün. Qoy? Rast pa? Ya solay. Başlatkanda sen özü osı ömür, osı ne üçin ömür sürem dep endi armandamay aq qoy. Ani oqumay da qaldı. Qutqa armandamagan is. Ni maşina satıp almayın ba sonda? Joq. Masel onda emes qoy. Biraq senin esil dertin, armanın osı dünyeme qatısı joq bol kerek deydi. İsa Masihpen birge sen ayaq şağırışta ölgensin deydi bul dünye üçin. Жоқсың дейді. Қай жоқпын мен жүрмін ғой енді. Ей, сен солындайсың сен рухани мағынада. Қабылда өзіңді. Солай естеп десеш өзіңді. Кішкене қиындау екен деп. Бірақ сен ең бастысы Иса Масіппен ағышты шегіліп өнгеніңді мойында. Сен осы өмір дүние осы дүние үшін сен жоқсың. Жоқсың. Осы дүниедегі сен армандарың жоқ. Қажет емес дейді. Bırak sen İsa Masihpen birge kaytadan ömür sürüp jatsın. Sen boyunda İsa Masih ömür sürüp jatır. Men boyumda İsa Masih ömür sürüp jatır. Ya? Bağırastar, keremet närsede Kuday özü aytıp oturdu. Endi sen osı moyındasan deyit künde men boy, sen boyunda men ömür sürüp jatkanımdı deyit. Onda sen ömürdi basqaça köre bastaysın deydi. Sonda İsa Masih boyunda ömür sürüp jatqanın sen moyındasan, qazirgi ömürim deydi. Onun qan degen senin arkasındağı ömür. Endigi tändigi ömürim deydi. Ya jaña aytıp otqan biz aytıp oturmız qoy, ketip qalğan joqmun bul dünyeden. Ya endigi tändigi ömürim Qudaydın ruhuna degen seninin arkasındağı ömür. Енді дейді, қара. Жаңағы 60-тан ғой, квартира сатып алмайтын болдың ғой енді, иә? Кештік қой. Машина алмайтын болдың, керек емес. Армандамаймыз, иә? Біз аспан патшаның адамдарымыз, так, қойып қойдың сен ана жаққа, керек емес. Енді сен Масіппен бірге армандайған кезде, көре бастаған кезде, Иса Масих бойында өмір сүріп жатқан көріп бастаған кезде дейді. Саған сол армандар көріне бастайды дейді. Көресің. Ya ana maşını al gürek eken, ya. Ütkeni mağın ana jaqqa jetu kerek. Akel mağın maşını. Satıp alasın. Aqşa da kerek. Satıp alasın. Jüresin. Ay, ya, ya, ya. Bez kredita, bez qarız dep bawırlastır aytıp jatır. A, qazir endi. Mağın Quday berdi. Mümkin 30 yıl şıqar. Mağın ana turatın jeri kerek qoy, ya. Dürüs. Endi Quday körsetti. Ana üyge barasın ana. Ana üy. Emesen bulay josparlaysın. Ana Банк бар, ипотека ма, не бар, көресің, басқа ойбер, мүмкін басқа да бір керемет жолдар ашылады. Сөгізде, жаңағы ол үйде де өз ретімен келе бастайды. Сен оны армандаған жоқсың. Үй болса шіркін, қашанғы жүрем енді, деп армандаған жоқсың сен. Сен армандадың, бұл дүниеге сен жоқсың сен, өліп қалдың сен бұл дүние үшін. Қалай сен өліп қалдың? Ендігі тәндік өмір, сен өліп жатқан жоқсың, ендігі тәндік өмірің дейді, жер басып жүргенің. Ол İsa Masih'ке деген сенің арқасында өмір болды. Сонымен бірге армандасаң, қайтадан бәрі орнына келе бастайтын сияқты. А қарасаң, оқу керек екен. А, бәсе, айтпесе мен оқу керек емес па деп ойлап едім. Сонда İsa Masih'пен жүрген кезде сол арман өз көріне бастайды. Оқисың, жұмысың көрінеді. Құдайдың шақыруына сай өзі береді Құдай. Айтты қой бауырластар, армандайықшы деп. Құдай сізді кім болуға шақырды? Мені енді сұрақ. Құдайда сіз өзіңізді кім боп көріп тұрсыз? Армандаңыз. Сондай бай еркін. Сондай өзіңізді бай. Еш нәрседен бөгемеңіз, шектемеңіз. Еркін армандаңыз осылай. Құдай үшін мен не істегім келеді? Немесе Құдаймен бірге қандай мақсатқа, бір керемет мақсаттар армандап көріңізші. Мен осы дейді İsa Masih'теги тәндік кездегі İsa Masih'теги сенімдегінің арқасында өмір, мен осы дейді болды.
Сөгізде сен қарасаң, бірнеше айдан кейін, а, үйренеді кем ғой мен, а, міні-міні. Мен ойлап едім, маған онда үйрену керек емес па деп. Уф, айтыр. Ол да бар екен ғой жоспарда. Құдай айтады, иә, бар дейді жоспарда. Сонда қарап отырсақ, бауырластар, біз ең бастысы Иса Мәсіх бойымызда өмір сүріп жатқанын біз растап, үнемі соны көруіміз керек. Екінші нәрсе, ол Филиппиктерге 3-3 өз болмысымызға сүйенбеу, сүйенбейміз деп айтады. Өз болмысымызға сүйенбеуіміз керек. Филиппиктерге 3:3 біз Құдайдың рухани сүндеттелген халқымыз. Құдайға келу рухының көмегімен қызмет етіп, Мәсіх Исаны мақтан етеміз. Әрі өз болмысымызға сүйенбейміз дейді. Керемет жазылғанда бұл жерде де енді ары қарай оқысақ Паул көп нәрсе жазады да, егер дейді, өз болмысымызға сүйенбе деген не нәрсе ол сонда? Міне, елестетейікші, Исасыз сенің қандай жетістіктерің бар? Қандай сен мүмкін сен спортсменсің, кәдімгі керемет. Немесе сен бір керемет бір ақылды адамсың, сондай бір енді білмеймін енді сондай бір керемет. Сонда сен сол өз болмысыңа, соған қарап тұрсаң дейді. Сонда ол өз болмысыңа сүйенген боласың дейді. Паул жазады ғой ана жерде. Егер де сол өз болмысыңызға сүйетіндердің ішінен мені іздесеңдер дейді. Мен мүмкін жоғары жақта тұратын шығармын дейді. Бұл қана Құдайдың көз қарасы мен. Таурат заңын мүлтіксіз орындаған адаммын міне. Қайдағы ондан бір бөлік? Мен тура 80-90%-ға дейін беретін адам боламын негізінде. Ал енді ше. Ораза дейсіндер ба? О, мен 2 рет 40 күн ұстадым емес па ораза? Деген сияқты. Сонда ол айтады, оған сүйенбеймін дейді. Міне, қайтадан, егер де біз бір жетістіктерге жетіп жатсақ, қазірдің өзінде керемет қызмет етіп, керемет бір нәрсе істеп, біз соған қайтадан, соған ғана қарап қалсақ, қайтадан Құдайдың рахымынан біз алшақтай бастайды екенбіз. Жаңағы сөзіңіз неткенге, жаңағы мынаны жіберіп қойғым келмейді. Уф, осыдан кішіне мен де сенімді бола аламын. Енді мынау менің жетістігім ғой, әрине мен еңбек еттім емес пе енді? Оны мен жоққа шығарамын ба енді? Құдай дейді, жоққа шығар дейді оны. Как будто сен түк бітірмегенде өзіңді ұсташ дейді қазір. Қалай сонда? Иә, сен түк бітірмегенде өзіңді ұста. Сонда өзінің болмысыңа сүйенбейтінді соны айтамыз дейді. Немесе керісінше болады. Біз немесе мақтанып кетуіміз мүмкін, иә, Құдайдың рахымына сүйенбей. Немесе керісінше түк бітірмесең, жаңағы жерде қайтадан 20 жыл болды мен түк бітірген жоқпын. Деп өз өзіңді жейсің ғой кейде. Не бітірдім өз өзін? Қандай жетістік болды менің өмірімде? Міне, сен қайтадан өзіңе сүйеніп отырсың дейді өз болмысыңа. Рахыммен өмір сүрмесең, оның бәрін дуар дейді. Оның бәрін таста дейді. Қандай сәтсіздіктер болды, қандай, оның бәрін ұмыт дейді. Керек емес дейді оның бәрі. Керек емес дейді. Сыпырынды дейді оның бәрі. Сонда сен Құдайдың рахымына орын беріп өмір сүруді бастайсың дейді. Сонда сен өзіңді немесе тоқпақтамайсың, немесе өз өзіңді көтеріп мақтанып кетпейсің дейді. Құдайдың рахымымен сен қандайсың, мен сондаймын деп айта алады екенбіз сол кезде. Паул айтқан сияқты. Сонда бір нәрсені істейін деп бара жатқанда істемей қалсаң, сен оған қатты қайғырмайсың дейді. Бір нәрсе қол жеткізем деп қол жеткізе алмасаң, қайғырмайсың дейді оған. Өйткені бойында Құдайдың рахымы әрекет етіп жатқан кезде, ол өз уақыты келгенде сол жетем деген нәрселерге жетесің дейді. Өйткені сен өз болмысыңа сүйеніп тұрған жоқсың. Өз болмысымыз дегеніміз ол тек қана біздің табиғатымыз ғана емес, біздің дарындарымыз, сондай бір керемет оқығанымыз немесе ол емес, ол ғана емес, ол да бар. Бірақ сонымен қатар өз болмысымызға дегеніміз ол. Жаңа өзіміздің армандап сол қол жеткіземіз деген нәрселер ғой.
құрастар. Сондықтан да сол мағынада соған біз сүйенбейміз. Өйткені Құдай өзі бойымызда әрекет еткен кезде біз Құдайдың ісін көре бастаймыз. Құдайдың рахымы еңбектеп жатқанын біз көре бастаймыз да, өйткені Құдайдың рахымына жол берген кезде біз өзіміздің жасаған істерімізге қарамайды екенбіз. Әділ істеріміз деп айтамыз ғой енді бауырлар, иә. Сол әділ істерімізге сүйенбейміз. Немесе әділетсіз істерімізге де сүйенбейміз. Оны қарап қалмаймыз. Оны тастаймыз. Сонда біз ең алдымен айтамыз, мен мәс, менің бойымда мәс өмір сүруде. Мен айықша ағашта өлдім. Не үшін өлдім? Осы дүние үшін өлдім. Мен жоқпын бұл дүние үшін. Және керемет хабар. Маған заңдарды орындау қажет емес екен. Мен одан босатылып қойған екен. İsa Masih арқылы. Басын қатырма дейді. Сен енді İsa Masih'пен жаңа жаратылсың дейді. Автоматты түрде. Сен керемет адамсың уже. Құдайдың рахымымен. Солай қабылда дейді. Бірақ үйрен дейді солай өмір сүруді. Оңай емес дейді. Сен жүріп үйренесің дейді. Бір қадам жасайсың, екі қадам жасайсың, үйренесің дейді. Сол кездерде үйренген кезде өзіңнің болмысыңа сүйенбе дейді. Екінші. Өзіңнің жетістікке жеткеніңе сүйенбе. Бірдеме қол жеткіздің ба? Риза бол. Құдайға рахмет айт. Құдайдың арқасында міне керемет. Мәс саған керемет. Жете алмай қалдың ба? Оған да қайғырма. Өйткені Құдай таңдап алған бізді, мені Құдай өз мақсатына жеткізеді деп сенеміз. Үшінші нәрсе дейді. Ол құсайды негізінде, ол есеп жүргізбейміз. Сәтсіздіктерімізге, сүрінген жағдайларға, мысалы, енді құлаған жағдайларымызды есептемеу керек. Оны жаттап алмау керек та, оның бәрін сызып тастау керек, жыртып-жыртып лақтыру керек та, жоқ болғандай. Сен ұшқанда ешқашан да қателеспеген адам сияқты көрінуің керек дейді. Солай ма? Рас. Сонда сен Құдайдың рахымын өзіңді көріп тұрасың дейді. Мә, супер ғой онда. Иә, солай. Қандай жаман нәрсенің бәрін жыртшы дейді. Жырт. Тура. Көздерін бақырайтып қойып жатты да лақтыр дейді артқа. Керек болса отқа жақ. Онда сен Құдайдың рахымын сондай жаман нәрсе істемегендей, сәтсіздіктерге ұрынбағандай сондай адам болып көрінесің дейді. Солған есеп жүргізбейміз дейді. Ол ашық 2-ші Қорынтарға алған хат 12-ші тарау. Екінші Қорынтарға алған хат 12-ші тарау 9-ші 10-ші аяттар. Бірақ ол маған былай деді. Менің рахымым саған жеттер. Күшсіз жағдайында менің құдіретімді толықтай іске асады. Сондықтан мәсіхтің құдіретінің бойында орнығу үшін күшсіздігіме қуана мақтанамын. Сонымен басынан әрсіздік, қорлық, мұқтаждық, қуғын сүргін, қысымшылық өткізгенде мәсіхке бола ризамын. Себебі өзім күшсіз болғанымда ол арқылы күштімін дейді. Сонда Паул керісінше айтып отырды, мен жаңа қуғын сүрген, тіпті әлсіздіктерімнен, сізде әлсіздік бар ма? Кімде бар? Бәрімізде бар ма? Соған бола қуанам дейді, мәс саған. Соған бола қуанам дейді. Қуғын сүрген көрдім, жаңағы жаман нәрселерден өттім, басым білмеймін әйтеуір, соғылмаған жерім жоқ. Енді өмірде соққылар болды ғой енді, иә? Мынандай тәндік болмаса да жалпы бір сәтсіздіктерден өттік қой. Болмайтын жерде, болмауға тиісті жерде болдық кейде, кейбіреулеріміз. Қарасаң, есіңе салғың келмейді оны. Сонда айтады, Паул соған ұқсайтады, айтып отырды, соған мен ризамын дейді. Сол уақыттарда мен Құдайдың рахымын, қандай керемет екен, қандай әдемі екендігін, қандай құдірет екендігін мен соны көріп, соған мен ризамын дейді. Сонда қарап отырсақ бауырластар, біз жаңағы әлсіздіктерімізге қарап енді соны енді нетпейміз ғой енді, иә бола берсін әлсіздігіміз деп жаңағы жерде, бірақ әлсіздік болған кезде көресің дейді, Құдайдың рахымы қаншалықты күшті болады. Мен әлсіз болғанда
Құдай арқылы мен күштімін дейді. Я Паул айтқандай. Сонтан да Құдай өзі солай өзі жетелей бастайды. Біз сол кездерде біз қарайтынымыз назарымыз әрине Исада болады. Сонда үш нәрсе енді айтты қой жаңа. Біз мен енді менің бойымда енді мәсіх өмір сүруде. Ендігі тәндік өмірім мәсіх, Иса мәсіхке деген сенімнің арқасында өмір. Мен онымен бірге айықшасы шегелендім. Жоқпын бұл дүние үшін. Бұл дүниеге деген арманым жоқ мен болды. Армандамайын бұл дүниеде бір нәрсеге жетем, қол жексем, бір айтыр бір неге ие болсам екен кішкене. Енді адамдар айтатындай кішкене. Е, молодец деп кішкене. Әйтпесе қайдан қайдағы да адамдар менсінбейді өзі мені. Деп. Олай керек емес дейді қарап отсақ. Сен өлдің дейді бұл дүние үшін. Мәсіхпен бірге шегеліп өлдің. Сен үшін бәрі тоқталды. Ендігі тәндік өмір Иса мәсіхке деген арқасындағы өмір дейді. Енді біз онымен бірге жүрген кезде біз Иса мәсіхке назарымызды аударып, Иса мәсіхтің рахымы күші арқылы өмір сүріп, өз болмысымызға сүйенбейміз. Сөйтіп жеңістен жеңіске жетіп, Құдайдың мақсатына жете береміз. Оның арманы сөгізде қайтадан орнына келіп, біз көріп, өзіміз соған шаттанамыз. Оның арманы керемет дейді де, сен саған ұнайды ол дейді арман. Оның арманы сенің бар жүрек қалауыңды ескеріп тұрған дейді оның бәрі. Ішіне кіреді дейді сол арман. Соны көрсең дейді, соны қабылдасаң дейді. Өзің риза боласың дейді соншалықты. Аузыңды толтырып, мен осы өмірге ризамын Құдаймен бірге. Иса мәсіх үшін ризамын. Құдайдың рахымына мен ризамын. Мен бақытты адаммын. Деп айта аласың дейді. Аузыңды толтырып. Осы жер бетінде жүрген кезде. Анжаққа емес, аспанда, жұмаққа барғанда емес. Қазір дейді, бүгін дейді осы уақытта. Өйткені Иса мәсіхтің рахымы арқылы біз жаңа өмірге болып, онымен бірге жаңа өмір кешіп жатырмыз. Өз болмысымызға сүйенбейміз. Және біз сонымен қатар есеп жүргізбейміз. Біздің жақсы істерімізге де, жаман істерімізге де. Бір жақсы істер болса Құдайға шүкір, Құдайға мадақ. Өйткені Құдайдың рахымы еңбектенді бойымда, соған біз жеттік, Құдайға шүкір. Сәтсіздік болса, оны үйрену керек екен маған, мүмкін көбірек тыңдау керек. Мен тыңдамай кеттім мүмкін, мына дұрыс деп. Әлсіздігің болса, өз жетеден үйренесің сен, деп айтады. Міне сол кезде Құдайдың рахымымен біз өмір сүріп бастайды екенбіз. Бастайды екенбіз деп айтпай қоям бауырластар, біз өмір сүріп жатырмыз бәріміз Құдайдың рахымымен. Сөйтіп Құдайдың рахымымен өміріміз жалғасады екен ары қарай. Және біз білеміз, бауырластар, біздің назарымыз Исада болады сол кезде. Өйткені сол рахым мен шындық Иса мәсіх арқылы бізге келген, жеткен, жетіп болған бізге. Құдайға шүкір. Бізде шындық бар. Өмірдің шындығы, аспан мен жердің, тозақ пен жұмақтың туралы шындық бізде бар Иса мәсіх арқылы. Қалай соны мен бәрін біліп тұрмын ба? Иә. Кішкене соны өзің көре ал. Сенде бар сол шындық. Және рахым бар дейді. Құдайдың рахымы бар. Тамаша нәрсе. Ол Құдайдың оң көзі бізге деген үнемі. 24:7 үнемі бізге оң көзбен қарайды. Және бізге күшін беріп болған. Сонымен қатар. Қандай тамаша нәрсе. Сондықтан да біз күнде Құдайға рахмет айтып. Тек қана. Аллилуйя! Аллилуйя! Қуаналамыз бауырластар, шынмен де рас. Және Құдайдың сізге деген керемет арманы бар шынмен де. Әлі де кішіне күмәнданып тұрсаңыз арман туралы, Құдай мені қандай іске, қызметке шақырды екен, енді анық білмей тұрмын енді деп тұрсаңыз. Немесе біліп тұрсаңыз, бірақ сол орындалмаған сияқты көріп тұрсаңыз, онда оңайымдап керек емес дейді. Құдайдың рахымы ол сені алып шығады дейді. Бәрін бұзып жарып керек кезде бұны. Өз орнына келіп жаңағы жолдар ашылып. А егер сол арманды түсіне алмай жатсақ дейді. Иса мәсіх арқылы бәрімізге сол тіпті
сол мөшерде берілген деп айтылған Ефестерің хатта дарындар туралы айтылған кезде. Сонда сол біздің дарындар Құдайдың шақыруына сай біз қызмет етуімізге Құдайдың рахымы сол сол мөшерде берілген бауырстар. Соны қабылдай алайық. Соны қабылдаған кезде біз көреміз Құдайдың маған бізге деген арманын. Сонда бізді ешкім тоқтата алмайды да. Құдаймен бірге сіз жүрген кезде жақсы мағынада, жақсы мағынада сіз супермен боласыз. Иса Мәсіхпен бірге. Айтқан ғой, Мәсіхпен бірге болатын мен бәріне де төзе аламын деген ғой Паул. Мәсіхпен бірге. Ол мен болып тұрған жоқ, суперменмін деп. Ол Мәсіхпен бірге болған кезде мен шын мен суперменмін дейді. Сіз әр қайсыңыз Мәсіхпен бірге болған сіз суперменсіз. Мықтысыз шын менде, рас. Бойыңызда Құдайдың рахымы, құдірет орын алған орыстар. Сондықтан оған риза болайық. Құдай сол мақсатын жексін. Қазір де мінәжат етсек, қазір рахмет айтып, еміз өзінің...